Қайырлы күн, құрметті тыңдаушылар. Базалық деңгей 31-ші сабақ. Сабақтың тақырыбы үй. Грамматикалық тақырып көру көмекші етістігі. Грамматика. Ережемен танысыңыз. Көру көмекші етістігі. Бірінші қарау, көз тігу. Екінші қызықтау, қасында болу. Үшінші кездесу, жолығу қолданылады. Сонымен қатар көмекші етістік ретінде талпыну, байқап көру, істеп көру, әрекеттену мағынасында қолданылады. Мысалы, мен француз тілінде сөйлеп көрейін. Тапсырма: тірек сөздерді қолданып диалог жазыңыз. Үлгі: мен теледидарды қосып көрейін. Тапсырма: сөздердің сәйкестігін табыңыз. Жекеменшік үй. Жаңа сөздермен танысыңыз. Аспалы шам, ас үй, әжетхана, баспана, дәліз, еден, жатын бөлме, жер телімі, жертөле, жиһаз, кіреберіс, қабырға, қонақ бөлме, орындық, перде, саты, терезе, төбе, үстел, шам, шатыр, шарбақ, қақпа, киім ілгіш, кілем. Тапсырма: жаңа сөздермен сөйлем құраңыз. Мысалы, жатын бөлмеге аспалы шам сатып алдым. Берілген сілтеме арқылы қалған тапсырманы орындаңыздар. Назарларыңызға рахмет.